Good afternoon, dear students. Today we will talk about home remedies. Okay, let's take a look about this interesting theme, which is very actual, yes, nowadays. Оқушылар, бүгінгі өтетін тақырыбымыз үй жағдайындағы дәрі-дәрмектер. Okay, let's start from the new words. First word is remedy. Дәрі-дәрмек. Ingredient. Қоспа. Treat. Ем. Get rid of. Құтылу. Nasty. Жағымсыз. Awful. Қорқынышты, сұмдық. Extract. Алып шығу. Relief. Жеңілдеу. Taste. Дәмі. Teaspoonful. Біраз қасық. Cough syrup. Жөтел шәрбаты. Okay, let's watch this video about home remedies. It's very interesting. Қазір видео қарап жіберейік, я? Үй жағдайындағы қандай дәрі-дәрмектер бар екен. Ем-домдар. We all feel unwell sometimes, but the remedy may be close at hand. Just look around your home. There are all sorts of remedies that can make you feel better. Я, кейбір кездері біздің барлығымыз ауырып қаламыз. Сол кезде сізге көмекке келетін нәрсе ол үй жағдайындағы дәрі-дәрмектер, ем-домдар. Let's take a look at some home remedies. That you can use. Who doesn't have a headache every now and then? Lemon is a great ingredient. Егер сізде оқушылар бас ауруы болса, онда lemon is a great ingredient to treat headaches because it's refreshing and relaxing your organism. Сізде егер басыңыз ауырып тұрса, онда лимонды, шырынды ішсеңіз, сіздің басыңыздың ауырғаны қояды. Өйткені бұл организмді, ағзаны не істейді екен, оқушылар тыныштандырады екен. Drink some lemon juice with warm water to help get rid of that nasty pain. Я, сол сізді ауыртып тұрған аурудан арылу үшін осылай жылы сумен лимон ішуіңізге болады. Келесі, toothaches are awful. Тіс ауруы ол өте сұмдық нәрсе. But vanilla extract isn't just good. Yes. Good for cakes. Экстракт ваниласы ол тек қана пирогтар, бәліштер пісіруге ғана емес, сонымен қатар тіс ауырғанда көмектеседі екен. Оны сіз өзіңіздің тісіңізге салсаңыз, ол сіздің тісіңізге көмектеседі және оның дәмі өте жақсы. If you have a stomachache, you should drink some ginger tea. Егер сіздің асқазаныңыз ауыратын болса, онда сіз имбир шайын ішуіңіз керек. It's tasty, healthy and good for your stomach. Ол өте дәмді, пайдалы және сіздің асқазаныңызға қажетті нәрсе ауырған кезде. Natural and tasty honey can help sore throats. Нағыз табиғи және де дәмді бал, ол сіздің тамақ ауруыңызға өте пайдалы. Көмектесе алады сіздің тамақ ауруыңыз болған кезде, тамақ ауырған кезде. Add a teaspoonful to a glass of hot water. Бір шай ас қасық балды өзіңіздің ыстық шайыңызға салып ішсеңіз, and drink slowly, жайрақ ішсеңіз, жайлы асықпай, онда сізде өте жақсы пайдасын тигізетін болады, я? Сонымен қатар, chocolate has the same ingredient in it as a cough syrup. Шоколадта бізге кәдімгі жөтел кезіндегі жөтел шәрбатына көмектесетін шәрбат сияқты әсер етеді. Шоколадтың да пайдасы өте зор.
The foods in home, okay. The foods in our homes can help a lot with home remedies. But remember, you should always check to the doctor if something is bad or will not go away. Сізге егерде сіздің бас ауруыңыз, асқазан ауруыңыз егерде жеңіл түрде болса, онда ол үйдегі ем-домдармен емделуге болады. Дегенмен, егерде сіздегі ауырып жатқанда ауру денеңізден кетіп болмаса, онда сіз міндетті түрде дәрігерге қаралғаныңыз жөн, қаралуыңыз керек. Okay, let's talk about home task. Сіздердің үй тапсырма қандай екенін қарап жүрейік. Read again and choose the correct word. Check in your dictionary. Осы 54-ші беттегі екінші жаттығуды орындаймыз. Ол жерде екі етістіктің дұрысын таңдаймыз. Қайсысы дұрыс? Соны табамыз. Okay, today's lesson is over. Goodbye.